тағы мен сол ғой. Сендер сүйсінерлік. Не хабар айтар дейсіз? Әйтеуір әлі өлмегенімді білдіріп жатқаным ғой. Бір заводта қызмет істейміз. Баракта тұрамыз. Күніне 12 сағат еңбек етеміз. Екі рет 100 граммнан нан береді. Мама, мүмкіндіктерім болса, маған астап сухарь жіберіңдер. Мама, бұл жақта күн райы нашар, жаңбыр бір ашылмайды. Жалаң аяқ жүрмін. Қайыршы сияқты болып кетті. Жатсам да, тұрсам да, сіздер ойымнан кетпейсіздер. Бар жуанышым, көздің жасы. Мама, маған жуаш беріңдерші. Сіздерге хат жазбақ боп, ішке жаңа ғана кірдім. Сыртта жапалақтап қар жауып тұр. Суық, өте суық. Мен болсам, жүрген түрім мынау. Не үстімде, не аяғымда жылы киім жоқ. Мама, жақында қалада жойқын бомба жарылысы болды. Сол жарылыстың кесірінен менің көптеген құрбыларым қаза болды. Мама, бомба жарылысын бірінші рет көруім ғой. Әр жерде от қоранып жатқан адамдарды көріп, қатты қорқып кеттім, мама. Менің құрбыларым көз алдымда өртеніп жатты. Тіпті біздің баратқа хаттасетін кішкене бала болушы еді. Бомба жарқын шағы тиіп, әлгі байғыз қаза болыпты. Бәлкім, мен де туған жерге қайта алмаспын. Мен қатты қорқамын, мама.